Биылғы жылдың 9 айында біздің облыста 579 мемлекеттік қызметші тәртіптік жауапкершілікке тартылған. Өткен жылдың осы мерзімімен салыстырғанда теріс қылығымен назарға іліккен шенеуніктер қатары 15%-ға азайыпты. Әдеп жөніндегі кеңестің кезекті отырысы турасында келесі бенесюжетте. Әрбір мемлекеттік органдарда қызметшілердің жұмыс барысындағы олқылығы, оғашқылық, орынсыз әрекетін тәртіптік комиссиялар қарастырады, тиісті шара қолданады. Комиссиялардың осы бағыттағы іскерлігі 90 сайын сараланып отырады. Сайып келгенде 9 айда жергілікті атқарушы органның 378 өкілі және орталық мемлекеттік органдардың аймақтық бөлімшелерінен 201 шенеунік тәртіптік жауапкершілікке тартылыпты. Также заанализируем период текущего года. Осымен қоса белгіленген мерзімде қызметтік әдеп нормаларын бұзғаны үшін 10 мемлекеттік қызметші тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Бұл көрсеткіште 2021 жылдың осы мерзімімен салыстырғанда 9%-ға және 2020 жылдың 9 айындағы көрсеткішке қарағанда 33%-ға төмендеп отыр. Бұл дегеніміз алдын алу шараларының нәтижелі болып жатқанын айғақтап отыр. Алайда бір келеңсіздік мемлекеттік қызметшіге тағайындалған тәртіптік жауапкершілікті мерзімінен бұрын алып тастау кемшілігі көп. Мәселен, жергілікті атқарушы органдар қатарында Нұра және Абай аудандық әкім аппараттары осындай олқылыққа жол беріпті. Нұра ауданында 23 шенеунік тәртіптік жауапкершілікке тартылып, 3 ай өтпестен 17 шенеуніктен тағайындалған жаза алынып тасталған. Орталық мемлекеттік органдардың аймақтық бөлімшелері бойынша соттар әкімшісінде және әділет департаментінде де осындай келеңсіздік бар. Соттар әкімшісінде 44 адамға тәртіптік өндіріп алу жазасы қолданылып, 40 қызметкер тәртіптік жауапкершіліктен мерзімінен бұрын босаған. Бұл мәселе негізі кеңес мүшелерінің ұсынысы бойынша талдау жүргізген болатын, мынау нелерді тәртіп жазаларды мерзімінен бұрын алып тастау. Бірақ оның қорытындысы бойынша алдын ала жазаны мерзімінен бұрын заңсыз алу фактілері анықталған жоқ. Дегенмен бұл мәселе бойынша бірқатар сұрақтар туындап отыр. Кейбір мемлекеттік органдарда бір айға толмай шешу фактілерді орын алып отыр. Осындай жағдайлар, өздеріңіз білесіздер, ол тәртіптік жауапкершіліктің маңыздылығын жойып, тәрбиелік мәнін төмендеуіне алып келеді. Әдеп жөніндегі кеңес отырысында тәртіптік жазаны мерзімінен бұрын алу фактісі көп, соттар әкімшісінің басшысына сауал жолданды. Тәртіптік жаза неліктен 3 айға толмай шешілгендігі сұралды. Мұндай шешімге келулеріңіз негізгі мәселе ол қызметкерлерді ынталандыру әрі қарай жұмысқа. Өйткені біздің мекемеде жұмыстан ауысу өте көп, текущий кадров дейді ғой. Егер біз қызметкерлерді осылай тәртіптік жауаптылыққа тарта берсек, олар біздің жұмыстан шығып кетуі де мүмкін. Қалай дегенмен тәртіптік жаза белгіленген мерзімге дейін алынып тасталмауы керек дейді. Өйткені елеусіз қылық жасап, қызметінде кемшілікке жол берген қызметші жазаға тартылғанын сезініп, тәртібі мен әдебін түзеуі тиіс. Бақыт Күлматова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна.